Қазіргі уақытта қыс мезгілінде 14.03 байланыс орталығына келіп түсетін сұрақтардың легі мынау қысқы жолдарды, қыс мезгілінде жолдарды күтіп ұстау жұмыстары бойынша, ауа райы болжамы бойынша, республикалық трассалардағы ахуал бойынша және де мынау ақылы автомобильдер жолдарындағы абоненттік төлемдерді, тарифтерді, детализация қалай алуға болады, тағы да басқа сондай сұрақтар көптеп түсуде. Құрметті жол пайдаланушылары, егер де сіздер автомобиль жолдарының күтіліп ұстау туралы шағымдарыңыз болса, егер де кейбір жерлерде көктайғақ жол учаскелерінің тазалануына, күтіп ұстауына қандай да бір шағымдарыңыз болатын болса, тәулік бойы 14.03 байланыс орталығына хабарласа аласыздар.